Адамзаттын алтын бесиги саналатын киелі Қазығұрт тауы барша қазаққа, тіпті күллі әлемге ежелден танымал. Ел жұрттың оған деген ыстық ықыласы, сүйіспеншілігі аңыз болып өріліп, жыр болып төгіліп, ғасырлармен бірге жасасып келеді. Есте жоқ ескі заманда жер жүзін топан су басып, тіршілік атаулыға жойылу қаупі төнгенде Нұх пайғамбардың кемесі Қазығұрттың тауының басына келіп тоқтатты. Пайғамбар кемесіне мініп келіп, аман қалған жан-жануар мен адамзат жұптарынан ұрпақ тарап, Қазығұрт басында жаңа өмір басталыпты дейтін шежіре бүгінде жадымызда. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Жетім бота үстінде жатып қалып, ойсылғара жануар содан қалған. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Бір қатпа тай үстінде жатып қалып, жылқы шата жануар содан қалған. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Жалғыз тана үстінде жатып қалып, зенгі баба жануар содан қалған. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Жұрын тоқты үстінде жатып қалып, шопан ата жануар содан қалған. Халық жыры. Жер жәннатын іздеген Асан Қайғы бабамыз. Жемісі көп, жері көп. Жер төресі мұнда екен, жігіті көп, ері көп, ел төресі мұнда екен деп, Қазығұртты Алланың мейірімі түсіп, шапағатын шашқан өңірге балаған деседі. Алыстан қарағанда шөгіп жатқан қос өркешті түйені елестететін Қазығұрт, халық ұғымында әулелер аяқ басқан киелі тау болып саналады. Бұл Қазығұрт тауы біздің ұлттық қасиетті орындардың қатарына кірген киелі орындардың бірі. Қазақтың негізгі аңыздары бойынша, ескіден келе жатқан аңыздары бойынша Нұх пайғамбардың кемесі Қазығұрттың басында кеме қалған деп есептеледі. 9-шы ғасырда өмір сүріп, 10-шы ғасырдың басында өмірден өткен Ибн Хордадбек деген араб географының «Жолдар мен мемлекеттер тарихы» деген еңбегінде бұл Газгерт деген қала орны есебінде де аталады. Бұл Қазығұрт атауы мен Газгерт атауының бір атаудан шыққаны көрініп тұр. Ол Ибн Хордадбектің айтуы бойынша осы Ташкент пен Испичаптың арасында Газгерт деген қала болған. Ташкенттен Газгертке шейін бір күндік жол, ал Газгерттен жағы Сайрамға шейін, бұрынғы атауы Испичап, Испичапқа шейін бір күндік жол деп сол Ибн Хордадбектің еңбегінде айтылған. Одан бері келетін болсақ, 1872 жылы Маевтің Түркістан топономикасы кітабында Қазығұрттың басында сол Нұх пайғамбардың кемесі қалғаны жөнінде аңыздан үзінді беріледі. Ал енді 1896 жылы Әубәкір Диваев осы Қазығұрт өңіріне келіп, осы жерде ескілікті жаңағы ғұлама молдалардан жазып алған еңбегі бар. Ол енді орыс тілінде шыққан «Легенда о Казгурском ковчеге» дейді, оны Қазығұрт кемесі туралы аңыз. Балқашты бауырын алған Тарбағатай, Жоталы, жергіндігі, Памир, Алтай. Қазығұрт қасиетті тау болмаса, топанда Нұх кемесі тоқтар қалай. Мағжан Жұмабаев. Қазығұрт атауының шығуы жайлы нақты дерек жоқ. Ғалымдардың бірі оны көне түркі тайпа атауларының қаз және құрт этнонимінен сабақтастырса, енді бірі Қазығұрт сөзін қазық жұртұғынмен байланыстырады. Қалай болғанда да Қазығұрт аңыз бен ақиқат астасқан шежіреге бай топырақ. Бұл өмірде тарихы тереңде жатқан елді мекендер көп. Солардың бірі Тұрбат ауылы. Кейбір ғалымдар Тұрбат атауын Фирдаусидің шахнамасында айтылған Тарбант, Тарбат, Турарбант атауымен тектес деп есептейді. Тұрбат ауылы киелі мекендерге бай өлке. Шілтен ата, Құтырбұлақ, Қарауылтөбе,
Жаумен тебе, Харпата келі орындар орналасқан Тұрбат ауылында. Тұрбат елі 11-ші қасырдан бері қарай басталады. Аумағы 15735 гектар. Қосмола тауының бауырайында орналасқан. Ауданның орталығынан санағанда күншығыс жағына бір 18-20 километр аймақта орналасқан. Халқының саны дәл қазіргі уақытта 14 мың. Тұрбатта орталық Исмаил ата кесенесі бар. Тұрбаттың атын шығарып, даңқын асырған перзентінің бірі Исмаил ата Ыбырайым ата ұлы. Ол 13-ші ғасырда сол жерде туып өсіп, Қожа Ахмет Яссауидің діни ілімін жалғастырған, халықты ізгілікке, имандылыққа үндеп, соңынан ерткен көрнекті тұлға. Исмаил ата және оның ұрпақтары туралы мәліметтердің дені бізге жазба әдебиеті жақсы дамыған Нақшбандия тарихатының өкілдері арқылы жетті. 15-ші ғасырда Нақшбандиялық ұлы ақындар Әбдірахман Джәми, Әлішер Науаи, сол замандағы ең атақты шейхтардың бірі Қожа Ахрар өз еңбектерінде Исмаил ата мен оның ұрпақтарына үлкен баға берді. Сол заманда Мәуереннахр жерінде кең тараған Нақшбандия тарихаты өкілдеріне өздерін мойындатып, олардың руханият саласында басым болуына жол бермей, көп жерде басымдық танытып, Яссауи тарихатының намысын жыртқан осы Исмаил ата мен оның ұрпақтары болды. Исмаил ата 20 жасқа толған кезде, оны әкесі Ибрагимді, ағасы Джабраил атаны жаугершілік кезінде өлтіріп, қалмақтар Исмаил атаны тұтқынға алады. Және ол 20 жыл, 40 жасқа дейін сол қалмақтарды қойын бағады. 40 жасқа жеткен кезде Исмаил ата сол Алланың кереметімен құлдықтан босап, одан кейін 20 жыл Бұхарада пирдан ілім алуға барады. Және 60 жасында ауылға қайтып оралады. Енді сол кезде Бұхарада білім алу үшін шәкірттер 40 жыл оқу керек екен. Сонда 35 жыл, 38 жыл оқығандар наразылық білдіреді. Неге бұнда Исмаил ата 20 жылда мына бата алып қызметке кетіп атар деген кезде, қой бағып тұтқанда жүрген кезде, ол еш уақытта Алланы ұмытқан емес, зікір салып сол Аллада, көңілі ділі Аллада болып, сол үшін мына соны 20 жылда есепке өтеді деп оған бата берілген екен. Сол ауылға қайтып келеді. Ал енді Исмаил ата келгеннен кейін көптеп сол кереметтерін көрсетеді. Бұл халықты ілімге, отырашылық өмірге, диханшылыққа және бірлікке шақырып көп жұмыстар атқарады. 14-ші ғасырда жарты әлемді жаулаған Әмір Темір Исмаил ата ұрпағы Қожа Баязитті ұстаз тұтып, ол ұстанған дін жолын мойындап, тарихатты құрметтеген. Бұл құрмет Тұрбатта оның даңқты бабалары Исмаил ата мен Ысқақ атаға алып кесене тұрғызылуына себеп болған. 16-шы ғасырда Үндістанда Ұлы Моғол империясын құрған Бабыр патша өзінің бабырнамасында Ташкенттегі хан сарайынан Ыбырайым ата, Ысқақ ата мазараттары тұрған Тұрбатқа барып, нағашысы Шығыс Моғолстан ханы Сұлтан Ахметті күтіп алғаны туралы жазған. Исмаил атаның керемет қасиеті оның бала кезінен байқалған. Оның керемет қасиетін сол кереметтілігі сонша оның жаңағы қалмақтардың қолына, жаудың қолына өткен кезде тастаққа жайылып жүрген қойларының өзі керемет семіз болған. Оның жаңағы жоғарыдағы Алла Тағаламен сондай бір байланысты керемет қасиеттері болған. Жер сілкіне ме, қандай да бір зауал келе ме, барлығын ол жаңағы алдын ала болжап, әулиелігімен біліп отырған. Қой бағып жүргенде төбенің басына шығып алып зікір салып отырады да. Сол кезде қойларының бәрі жаңағы зікірге ұйып жатады екен. Оны жаңағы біреулер көреді да, жаңағы байға барып айтады, жаңағы маңғолға. Анау сенің қойшың
koy bakmaydı. Ana zikirini salıp tövbenin başında bu otur. Koyların barını açtan öleyin de batır dedi. Mangulların sözüne sığınıp İsmail Ata'nın koy bakan yerine baradı. Karasa İsmail Ata tövbenin başında yani zikirini salıp otur. Koyları yatır. Bırak koyların barını sığınmaz. Kuyrukları döv döv. Edip görüp sen bunu kalay baktın dedi. Ben olsa zikirimde salamı Allah'a zikir aytamın. Koyların beni deyip körsetti. Nükün ana taŋ qalatta onun bir kerimeti bar eken deyip özümen özüne jaqındatadı o. İsmail Atanı. Sen mana dinimge bizni kirgiz deydi. Sen dinimni qabıldayıq deydi. Deyip jağağı kimderdi mongoldardın bärin musulman qılıp baydan ruxsatın alıp Buxaraga ketedi. Temirşi temirdi otqa qızdırıp balğa men urğanı siyaqta. Müritte jüreğin qu zikirinin balğasımen urup tazalawı kerek. İsmail Ata. Osı qazaqtın ulttık qasiyetti orındarının birine, 100 qasiyetti orının birine osı İsmail Ata da kiret. Ol İsmail Ata orta qasırlardağı osı keng tanımal bolğan şayıqtar qatarına kiret. İsmail Ata'nın özü köp degen kitaptarda onun osı ömür sürgen uaqta durs berilmey jür. Negizinden alğanda İsmail Ata'nın öz balası İsqaq Şayıqtın jazıp kaldırgan Hadikat Al-Arifin degen embegine süyenetin bolsaq, İsmail Ata sol 12-nji qasırdın soñında dünyaya kelip, 13-nji qasırda tolıq jasap, 14-nji qasırdın basında dünyadan ötken. Ol osı öñirdegi Türkü alemindegi mäşhur atı çıkkan uluq äwliylerin biri bolup sanalat. İsmail Ata tarihına baylanıstı tönkürüz devge layık jañalıqta. 1987 yılı Amerikalı ğalım Devin D. Uys aştı. Ol Kabul ulttık mırağatınan İsmail Ata'nın ülken ula, İsqaq Kojanın Hadikat Al-Arifin, Kazakşa aytkanda Ğalımdar Bağşası attı enbeginin koljazbasın taup, ğalımı aynalımğa engizdi. Sondayaq, xalıq arasınan көптеген қолжазбалар жиналып, сараптама жасалды. Соның нәтижесінде Орталық Азиядағы исламдандыру және киелі насабнамалар, Ысқақ баб мұрасы, риуаттар мен шежірелер дәстүрінде атты екі томдық жинақ дүниеге келді. Исмаил Ата туралы деректер 19-шы ғасырдан бері орыс, Өзбекстан ғалымдары, Шығыстан ғалымдары, Түркияның ғалымдарының İmbiklerinde kezisiydi. Navai'de İsmail Ata'nın erkesi İbrahim Ata Koca Ahmet Yassavi'nin ınısı deyip aydı. Osu 2000 yılına deyin barlıq ğalımlar solay yazıp geldi. 1987 yılı Amerika'nın ğalımı Devin Diyus degen Afganistan'dağı memleketlik arifetten İsqaq Kojanın kol yazmasını tabadı. Hadikat Al-Arifinde sözünü tabadı. Yedip makala yazıp jariyalaydı. Onda ol janağı kimin sondağı İsqaq Ata'nın sözünü keltiredi. Men deydi, özüm aytıp atır. Men tarihatqa özümnin akem İsmail Ata arqılı. Ol özünün akesi İbrahim Ata arqılı. İbrahim Ata Qoca Ahmet Yassavi'din Sofi Muhammed Danışpan degen şakirti Söksek Ata arqılı tarihatqa kirgen deydi. Qoca Ahmet Yassavi tarihatın basında odan keyin onun şakirti Sofi Muhammed Danışpan, onun şakirti Söksek Ata onun şakırtı İbrahim Ata, onun şakırtı İsmail Ata, onun şakırtı İsqaq Ata, balası. Ey dərviş, men sağan bir nasihat aytayın. Bol dünyanı jasıl kümbez de boyla, əlemde tek sen jäne bir Allah bar de besepte. Tauhidtin jeñisimen tek Allah tağala gana qalıp, al sen ortadan şıqatında yetip sonşalıqtı dengeyde zikir et. İsmail Ata. İsmail Ata men onun ırpaqtarın bir retinde moyındağan Əmir Temir, onlarga kürmet retinde sәулетті keşen tırgızuğa buyruq beret. Süytip, Tırbatta İsmail Ata kesenesimen qatar, onun bauri Jäbriel Ata, nağaşısı Qoşqar Ata, ulı İsqaq Bab keseneleri salınadı. İsmail Ata kesenesi Qazıqurt ауданы, Tırbat елді мекенінде орналасқан. Көлемі 572 шаршы метр.
Кесене бейіктігі 17 метр. Ені мен ұзындығы 12 метр. Кіреберіс есігінің бейіктігі 1 метр 50 сантиметр. Кесене бір бөлмелі. Ысмайыл ата сол жағында жатыр. Жалпы, аталған кешеннен бүгінгі жеткені шілдехана мен сыртқы қоршаудың бас қақпасы ғана. 2003 жылы күрделі жөндеуден өткен кесене орта ғасырлық тарихи жәдігер ретінде мемлекет қарауына алынған. Исмаил ата кесенді кесенесі 6 бөліктен тұрады. Бас бөлігі Исмаил ата, Хошқар ата, Шілтен ата, Жәбірел ата, Исмаил ата мешіті бас қақпа. Кесене бастапқы кезде шағында өді, кейіннен ол кеңейтілді. Мұндағы бір ерекшелік 14-ші ғасырда шеберлердің қолынан жасалған бір қақпа бар. Ол Исмаил ата кесенесінің кіреберісінде орнатылған болатын. Кеңес өкіметі кезінде ол 40 жылдай Түркістандағы Хазірет Сұлтан мешітінде болды. Кейіннен өзінің тарихи орнына қайтып орнатылды. Қазіргі таңда саяхатшылар мен зиярат жасаушылар үшін қонақ үй салынуда. Алыстан келушілерге осында қонып қалулары үшін және де мешіттің кесененің аумағынан үлкен мұражай салыну жоспарда бар. Ысмайыл атаның үлкен ұлы Ысқақ ата архитектуралық кешені Тұрбат ауылының оңтүстік бетіндегі қырқада Тастақсай өзенінің сол жағалауында орналасқан. Архитектуралық кешен 4 нысаннан, яғни Ысқақ ата кесенесі, кіші мазар, мазар, атаусыз мазар кесенелерінен тұрады. Кесенелер алғаш 11-ші, 12-ші ғасырларда салына бастап, 14-ші, 15-ші ғасырлардағы Темүриттер дәуірінде кешенеге айналған. Ысқақ ата кесенесі шатыр жабынды сәулет стиліне қарай 12-ші ғасырларда өмір сүрген қараханиттер дәуіріне жатқызылып, Қазақстандағы ең көне кесене ретінде аталып жүр. Кесене көне суреттері бойынша мәдени мұра шеңберінде 2007 жылы толық қалпына келтірілген. Ысқақ ата Исмаил атаның ұлы болып келеді. Исмаил ата 12-13 ғасырларда өмір сүрсе, сол 13 ғасырдың аяғы 14 ғасырда өмір сүрген шайх дәрежесіне көтерілген ғұлама әулие кісі болған. Негізгі Исхақ атаны тарихы пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямы күйеу баласы Әзіреті Әлиге барып тағылады. Әзіреті Әлині Ханифа атты әйелінен Мұхаммад Ханафия деген ұл туылады. Сол Мұхаммад Ханафиядан 14 ұрпаққа келгенде Исхақ ата болып келеді. Қожа Ысқақ ата жазған Халикатул Арифин «Ғалымдар бақшасы» атты еңбектің 3-ші бөлімінде шейх және шейхтық туралы жазылған. Мұнда шейхтық халықты Алла жолына шақыру, барлық адамдарға мейірімді болу деп түсіндірілген. Осы орайда мынандай бір тәмсіл келтірілген. Мүриттерінің бірі Исмаил атадан халықты Аллаға жеткізетін қанша жол бар деп сұрапты. Сонда ол тіршіліктегі барлық шаң тозаңдардың санындай жол бар, бірақ бір мұсылманды рахатқа бөлеу мен оған пайдалы болудан артық жақсы жол жоқ деген екен. Ізгілікке жаршы боп, ел жұртты имандылыққа шақырған, адамгершілікке үндеген әулие баба жайлы мұндай ғибратты әңгімелер өте көп. Исмаил ата үлкен ұлы Ысқақ қожаны осы қауымы басшысы етіп өмірден өзген. Енді Исмаил атаның негізі 18 ұлы, 17 қызы болған, 120 жыл өмір сүрген. Ал енді сол Исхақ қожа Исмаил атаны жұмысын жалғастырушы ретінде тарихта қалған. Бұл кісіні Хадикат ұл Арифин деген шығармасы ол Исмаил атаны шежіресіне арналған болып есептелінеді. Негізі бұл шығарма Қабылдан табылған, Шағатай тілінде жазылған, қазіргі күнде бізді ғалымдарымыз соны қазақ тіліне аударып, Хадикатул Арифинден көп пайдаланып жатыр. Өз дәуірінде өте құнды шығарма болып есептелінеді бұл. Себебі сол дәуірде мынау Яссауия тарихатын жалғастырушылары елді ізгілікке, бірлікке шақыру оларды негізгі мақсаты болған. Исмаил атаны ұраны күн ыстықта бір-біріңе саябан болыңдар,
açlık кезде нан болыңдар, күн суықта көрпе болыңдар деген ұраны бар. Қасиетті қазығұрт баурайында өсіп өніп, туған топрағының даңқын аспандатқан Исмаил ата мен оның ісін жалғастырып, халықты ислам ілімімен сусындатқан баба ұрпақтарының есімі қанша уақыт өтсе де ұмытылмақ емес. Олардың ғибратты сөздері, тағылымды істері ғасырлармен бірге жаңғырып, ұрпақ жадында мәңгі жасайды.